тыңлаватканыңыз Зульфия Абдығыни қалими ва авазы билан бүтүп чыккан Апамга карап номлык асар. У күни апам докторханадан әмдәле чыккан иде. Йолдышым билан ишкемиз апамны тешиларны айландырып келейли деген максатта шәһәр сыртыга чыктык. Саф һава, көп-көк асман кишиге бир хил рахат туйгу бегишлайды. Апамы бәкіл хошал болды. Әмі нәт саат ішіде бір қан чықытым, сіләні ішіңладың қойдың балам деген гәпні тәкірарлады. Растаны десәм, еқіндің бұян дайым хызмет тұрмышны дәп апамғы яқш қарямығыным үшін көңілім бәкілі ерім еді. Чүнкі апам түрлік сәбәплә түпәйлі бұ бір нәт жыл давамыда жық кесел азабы татып кәтті. Мән болсам, апамғы яқшырақ хәмірақ боламай қалдым. Өзі оқытқычы болғашқымы айтауыр, нәтші күн халыдын хәвер елішімгімі ел қоймайды. Хызмет мұхим балам, хызметні яқшы ішланла. Алған муаш күчішлік әджір сұңдырып, әстайдыл хызмет қылыңла. Мен бұныңдың қаттық ағырып қаған чағда, андың маңы хәмірақ болсаңла болуду. Хазыр мен халымдың өзім хәвер алалай мен, деп тұрвалады. Шу тапта апамны яхшырақ айландырып, оның хушал болушыны үміт қылаттым. Апамның ішіңладың қойдым деген бұ кепі, бұ бір мәзгілік әпсілнішімні тегімі күчейті бәтті. Бұ біздің бахар байрымылық дәмілішіміз. Яны келіп, апам тегі әмділі доқтырхандың чыққан еді. Әмі апамға ғазір биярым бұлватқалықымны бөлдірішіні халым айтым. Она қылсам, оның көңілі тегімі биярым болады. Шу сәбәптен көзімдің чықып атқан яшланы юшүріш үшін машиндың түшіп бір яқым маңдым. «Қызым, чапанның алдыны еті бейлің, ә?» Апамның авазыны аңлап, юрікім теғімі қаттық ағырып кәтті. «О, менің хайатым. О, менің түттін дұниярым. Ченім апам. Ченім апам менің». Біз кештік тамақ еш үшін бір француз тамақханығы кірдіқ. Мен апамны яқшырақ мұхитта еңі ечілған бұй әрді көңілі ечіліп қала деп ойлыған едім. Әмі тамақ бұйрытқычы болған арлықта апамның дылығы яқыдай тамақланы ұшыртамай, ішімді өзімді ені әйіпләп кеттім. Бұй әрні мұхиті яқшы едіп апамның хұзырлансын деп әкіргіце, тылығы тетігідек тамақ бажайлаға апасам чу деп кеттім. Герче апамға башқы ердің тамақ бұйырып, бұй ердің тамақлары білен аралаштырып еген болсақ му, көңілім еналы бәхілі биярым. Апам болса, тоқтымай бізгі рахмет етіп, сіләні авар қылдым балларым, бір мүнч чықым қылдырып. Ене маңа башқы жайдың тамақ бұйыртып беріп сілә. Сіләге жапасып қойдым. Мәнзе көні заманның адымы. Сіле яшланың тұрмышыға бәк маслышып кетенмей, сілені қиынап қойдыген мән, ә? Деді апам. Мәйдемнің сол тәрбеге қаттық санжық түрді. Өзімі білмеймен. Бұ ғызымға шындақ еғі кәплішіп кетті. Бұрыным отчық етші ватады. Мән қолымны созып, апамның қолыны мәккем тұтып алдым. Шу тапта юлдышым апамға жиық яқшы кепләні қылып, олар күлішіп ұлдырады. Әмі мен еніні биярым болып ататтым. Бәлкім түшенмеген бірей, бұ немі үшчін деп сорайды. Немі үшчін болады. Мені ауар қылдым деп тартынып атқан бұ аял, менің апам еді. Уақтыңланы алдым деп хижіл болып атқан бұ аял, менің апам еді. Мен көні заманның адеми, азырқы еңліқлағы көнелмедім деген бұ аял, менің апам еді. Маңы хәммені өгеткен, азырқы күніге келешімге мені улаштырған, бүтін яшлықыны маңы сәріп қылған, бүтін пулларыны маңы хәшліген. Кеч-кечіліп, бір қолыды мені тәуіртіп, бір қолыды дәріс тәйярлыған. Немінің чырайлық, немінің сәт, немінің әқлақ, немінің әқлақсызлықыны маңы өгеткен. Немі еңі чықсы маңы еліп бәген. Шу саммаллада дәвірінің әң алдыды маңған. Өзінің ақкөңілігі білен кішіләні қайыл қылған. Салапти вә гүлдек чырайы білен түтін кішіләнің нәзірді тәнназ аял еді.
Jenim opam, qaysi zaman bo'lsa, gul deb qisqidek chiroyliq edi. 30 necha yil ma'rif sepida xizmat qilgan bilimlik, qoidalik ayol edi. Kichkimdan hozirgacha injiq anglagan so'zim, opangiz bek chiroyliq degan so'z. Ba'zida shunday o'ylabmi qolatdim. Opam yosh vaqtida shu tannozligi, go'zallikki, sharm hayosi va bilimi bilan qancha ko'ngillarga oshiqlik o'tsagan bo'g'iddi. Shu sababdanmi dadamma opamni bekli yaxshi ko'rardi. Hozirgichi ko'nglini qizlarning ko'nglini ayg'andek ayaydi. Opam baxtlik ayol edi. O'z zamonining qahramonlari edi, yaratquchilari edi. Izchil oilam, suygan kasbim deb yashagan u yillarda japolami oz bo'lmagan. U chaqda hech qachon hozirgidek ilg'or uskunalar yo'q. Hamma ishni opalarimiz qo'l silib qiladi. Xizmatni mu shunchalik bejandillik bilan ishlaydi. Ularning qalbida o'zi qilayotgan xizmatga bo'lgan chunqur suyish, minnatdorlik kuchli o't bor edi. Opam o'quvchilarni suyatdi. 55 yoshiga oz qolgan hozirgi vaqtlarda mu munbarni sog'inatdi. Mana shundoq yiqimliq ham salobatlik opamning bo'g'indidan faxrlanatdim, o'zimni aziz his qilatdim. Shundoq faxrlik, qimmatli tuyg'ularni menga ato qilgan opamga ajoyib qarzdor edimki, shuni uning mendan tortinishlari, meni oyoqchilari, menandan xijil bo'lishlari yurakimni og'ritgan edi. Uning shunchalik ichim og'riydi. Rahimsiz yillarning uning chiroyli yuzlarida qoldirgan iznalari. Tinimsiz badal to'ligan, birdami aram olmagan badallarning oz-ozdan ojizlashib, og'riqchan bo'lib qolganiga bahli ichim og'riydi. Eng muhimi, opamning bu davrning yangiliklarini bizga o'xshash tiz qabul qilinmay, nurg'un joylarda tengirqab qolganini ko'rsam, boshqacha bo'lib qolardim. Ham o'zimning kichik vaqti esimga kelib qolardi. Menmi shundoq, dal shundoq hech nimani bilmaydim. Dadam opam menga o'rgatgan. Hozir o'rgatganni hozir bilmasam, xato qilsam, qayt-qayt so'rasam, shunchalik sabrchanlik bilan menga o'rgatgan. Shundoq davomlashib, menmi bu davrdagi nasllarga ko'ngan ham o'rgangan. Har bir davrning o'z oldiga taraqqiyoti, o'xshamagan o'zgarishlari bo'ladi. Ba'zida opam bilmaganlarini mendan so'rsa, oncha-muncha sabrchan bo'lmagan vaqtlarim, terikkan chog'larim, jili bo'lgan vaqtlarim bo'lgan. Mijozim bakli ishtik bo'g'ashqimi, doim shundoq terikib, jili bo'lib, necha minutqichilib pushaymon qilatdim. Mang yashashni o'rgatgan opamga terikkinim, sabrchan bo'lmaganim uchun o'zimni ayiblaydim. Yaqindan buyon og'riq dastidan ko'zlardan mung to'kilib turgan, qo'llari bilinar-bilinmas titrayotgan, ba'zi nima qilarini bilmay tengirqab qilayotgan opamga qarab nurg'un narsalarni o'yladim. Menmi qiyriman ha? Yana necha yildan keyin menmi dal shundoq yoshga kelaman? Hozirgi turmush ritmi, taraqqiyot surati bo'yicha besimimiz tehimi eshib, shu yoshlarga kelganda shunchalik turolamdim yo'q bilmayman. Ehtimol shu chaqdagi yangiliklarga menmi ko'nanmayman. Bilmasam balamdan so'rayman. Yoshni cho'ng'aygancha as tutanmay yenishlab so'rayman. Balam meni silkitib qolsa, men qandoqmi qilaman? Balam yo'q yerda yo'ldan ezib qolsam, qandoqmi qilaman? Dadısı og'rib qolsa, uni doktorga opirish uchun kuchim yetmasa, balalarni avar qilishni xolimasam, qandoqmi qilaman? Pul tepish halakchiligida tirishayotgan balamni ko'gim kelsa, kel deydisam, xizmatiga ta'sir yetamu deysam. Baray deydisam, avar qilib qo'yamanmi deysam, qandoqmi qilaman? Shu topda opamga qarab, uning o'tmishini, hozirini,
özümnің кәлгісіні ойлауатты мән. Мән ғо апамны бәй яқшы көрімен. Оның үшін әммені қылышқы тәйер мән. Әті үгін, менің арзулап баққан болам қандақ болыр? Әтсі еніқ болмаған хайатлыққа ешкім ешнімі дейенмейді. Апамға қарап, оның мәндәк вақытларыны ойладым. Оңу, яш еді, дәз бұдар еді. Рәйімсіз жылла, әммімізнің яшлықыны аста-аста еліп маңмақта. Мән білмеймін, мән шу яшқы бара аламдым йоқ. Апамғы оқшаш салапытымны, гүзәлікімні йоқатмай тұра аламдым йоқ. Әмі мән білімен, мән ұчағды еніла апамғы етенмеймін. Әқылда, күшті, қайсарлықта, чидам ғайратта, шәқсетсізлікта, сәвір тақатта. Әмі мән білмеймін, ұчағлады қандақ тарақиятла боп кетуду. Шуны білімен, мән чоқым баламны ауар қып қойышны қалымай қалымен. Оны қатыр жәм ішлісуын деймін. Бұрын көріп бақмаған ажайып нәсіләні, ішілтішіні білмей қасам баламдың сораймын. Балам, маңы түшендіріп боламмай, жилі боп қаса. Ахырды мән білмеймін. Хазыр біледіғыным, пәкәт апамға қарап, оны күлдіріш, хұшал қылыш, күчімнің барыча, халадың яқшы хәвер еліш. Оның тенінің шипалық тепші үшін күш қырыш, оны тоғыр түшініш, аяш, асыраш, көбірек әмірақ болыш. Дадамның әмеші чақ-чақ қыптайдыған бір кепі ба. Менің аялымның көңіліге азар бәме балым. Хоп, дада, сіләнің саламет болышыңла мән үшін зор бәқт. Ешқачан апамның көңіліге азар бәмеслік үшін оның білмегенлерге, мәндің тартынышларға, хейджіл болышларға хапы болмаймен. Мені аяватуды, мені сүйуатуды ченім апам.